ал ресейде соңғы тәулікте 41 бір мың адам коронавирус жұқтырған бұл рекордтық көрсеткіш Қазара жергілікті билік пандемияның бесінші кезеңін жариялады елде үндет жұқтырғандардың жалпы саны 8,5 миллионға дейін жетті оның 240 жүз осы кеселдің құрбаны болды тақырыпты та тілшіміз талғастырсын мәскеуде еңгізілген қатаң шектеу шараларының салдарынан шақардағы барлық өндірістік орындар жабық қызмет көрсету салалары мен азық түлік дүкендерінен басқа өзге сауда орындары жұмысын тоқтатты енді кәсіпкерлер локдаун шағын және орта бизнеске орасан зор шығын келтіруі мүмкін деп қауіптеніп отыр ну процентов 30 сегодня владельцев бүгін түрлі бизнес елерінің 30 проценті дөңгелетіп отырған кәсібінен айырылды екінші локдаун жығылғанға жұдырық болды екі аптаның өзі үлкен шығына келді. 2020 жылдың қарызы өтелмей жатып оған 2021 жылдың қарызы қосылды көбі бұл қиыншылықтарды көтер алмады Деседе де шіркеу мұражай мен театрлар жұмысын жалғастырып жатыр алайда бұл мекемелерге qr кодсыз кіру мүмкін емес ал ішіндегі адам санына шектеу қойылған бірақ ресейліктер оқшаулануға асығар емес қатаң тексеріс пен айыппұлға қарамастан маска тағу режиміне бағымбай жүргендер де көп мамандардың нұсқаулығын елемей локдаунды айналып өткісі келгендер египет түркия біріккен араб әмірліктері сияқты елдерге саяхаттай бастады ал ресейде тәуліктік науқас саны мен өлім жітім көрсеткіші күн өткен сайын артып барады Дәргерлер ауыр халде жатқандардың арасында балалар да бар екенін айтады сейчас поступают дети подростки бүгінде кішкентай балалар жиі ауыра бастады тіпті төрт айлық нәрестелерде инфекция жоқтырып жатыр аурудың бірінші толқынында бұндай жағдай болмаған еді қазір балаларды өкпені жасанды желдету аппаратына қоса бастадық основным источником заболеваний коронавирус инфекциясының ішек ауруы жиі кездесе бастады вирус негізінен балаларға ересектерден жұғады сондықтан міндетті түрде вакцина салдыру керек жергілікті билік эпидемиологиялық ахуалдың ұшығуын елдегі вакцинация қарқынының төмендігімен байланыстырып отыр ал мамандар жақын арада жағдай оң алмаса локдаунның мерзімі әлі де артуы мүмкін дейді арайлым жақсылыққызы дана нұржан шахзод гамиров ресей хабар 24.